осы мен өте қуаныштымын. Маған осындай честь беріп дейді ғой, жаңағы мне очень приятно это. Мен айта алмаймын, что мен көпшілікке сөйледім, или бір, например, сабақ бердім, бірақ мен өзімнің білімім емес, ол просто ол интернеттен алынған. Мен оны исследование жасап, своими словами попытаюсь вам рассказать, чтобы это было интересно. Обычно у нас уроки проходят, просто идет поток информации, человек сидит, воспринимает, не воспринимает, непонятно. Слушание было кішкене арасында музыка қосамыз, соңында ойын ойнасақ, сондай немен өткіземін да, и слушаю информация, қалады сол кезде адамдар, какие-то, может, даты, там, события, именно о фаху. То есть интересно было очень. Но для начала мне хорошо прогулять основные деньги. Я не знаю. Извините, ладно. Сол кезде активный болам. Любой детский круг, любое мероприятие болса, участвовать где-то на сцену. Но слишком я, видать, была шустрая, слушай, мне она шикерки ребята, и мужем данные, мужем строгий, да, слушай, мне кажется. Вот, да, но это все у меня есть, да. Он шару керек, слушай, осындай моменттерде пайдалану керек. Енді біздің тақырыбымыз жаңа интересный факты о фуху. Не үшін интересный, может, кейбір адамдар көп нәрселер фуху туралы білмейді. Интернет, мысалға, біз айтамыз, пестрит много информации, много интересных новостей, қазір о фуху. Слушай, рекомендую в первую очередь, например, я всегда рекомендую, ты сейчас домой пойдешь, можешь открыть TikTok, Instagram, YouTube, все там посмотреть вокруг, потом мне напишешь, или я тебе напишу, то, что она даст начало. Но когда ты сам заходишь и исследуешь, это оказывается другое. Менде, например, определенный для меня, да, я там но почему-то мне Алия Сапашева понимает, но какие-то ее моменты, как не знаю, дерзкий, так сказать, резкий, да, было, да, но көбінесе соның жаңағы нелері, сөздеріне қарап, кеше мен дайындалдым. Енді айтқым келеді, бұл так,
немного история Фухо, развития Фухо, это с чего началось зарождение компании Фухо. Главный символ компании Фухо уже давно он птица Феникс. Птица Феникс, мысалы, он өзінің, как эта птица выглядит, само это за себя говорит. Птица изображена во всех, допустим, даже в соцсетях, красная, яркая, большая птица Феникс. Он не например, он мне нужен, например, здоровье, красота, мотивация, успех. Эта птица, оказывается, у нее очень большие крылья, и на этих крыльях она несет людям здоровье для самого, очень часто говорят, что уже птица Феникс является символом компании Фухо. Когда нам bilmiyorsa, соушен значок танамус и яркий красный цвет тоже олицетворяет благородие, тек қана жақсылық үшін. Соны айтқым келді. Потом көп адамдар, мысалы қазір сондай понятие да адамдарда, ой, мадей Чайна дейміз ой, Чина, Китай маған қызық емес, айтпа маған дейді да. Сол үшін біз адамдардың нелерін өзгертуіміз керекпіз. Понятие. Даже просто салыстырасың да Қытайды, недавно бір видео көрген интернетте, как в детских садах маленьких детей воспитывают. Кішкентай кезінен воспитывают их и учат делать кішкентай пеш, тамақ жасау, стройка жаңағы, технологии новые. А бізде, например, даже если чисто сравнить, садикте тек қана светофор бүйтіп қоя отырады, а потом Қытайдан уже бала басқаша өседі да. Даже сравнить, как они выглядят 60-70 лет. Бір видео көрдім, үлкен кісі кәдімгі жүгіріп жатыр да, упражнения. Они делают упражнения прям толпой, көп адам тұрады да. Это для них норма жизни. Это для них, они должны каждый день сон делать. А біз мысалы ерінеміз. Поэтому бізде жаңа артзамал и басқа проблема. Оларда ондай жоқ қой, беттері мысалы жылтырап. И они хотят вот этим своим жаңағы призывом бізге соны жеткізу үшін на Фухо компания беріп жатыр да бізге. Чтобы біз в дальнейшем не бегали по докторам, очередь отырмадық, өзіміздің үйімізде, жаңағы хочешь красоту, красоты сделай, хочешь здоровье, учи себя, хочешь деньги зарабатывай, деньги дегендей, хотят бізге жеткізуге. Соны көп адам түсінбейді, ой, Қытай маған керек емес дейді да, соны қоясың, сол үшін түсіндіру керек. Салыстыру керек, мысалы Қытай мен жаңағы солардың понятиялар басқаша, и поэтому они долгожители, поэтому у них здоровье очень-очень великолепное. Если сказать, некоторые факты есть. Наша компания находится на мировом рынке уже 18 лет. Это как бы не скрывается. Компания очень дает много возможностей, проводит там мощнейшие промоушены, допустим, акции. В том году, допустим, пятилетие было тоже грандиозные праздники устраивают. Это все, чтобы просто доказать, что компания уникальная, мощнейшая компания, в которой нам повезло находиться. Что на этом деле. По нынешним цифрам, 94 мемлекетке, я 94 мемлекетке жетті уже число. Даже 96 болды, значит, с каждым днем, каждой секундой, минутами выседа. И мама, например, когда я вижу у кого-то в статусе, договорен статус нагложен, партнеры из Африки, такие же, да? Для нас, кажется, они достигают где-то за границей, олар біз сияқты жұмыс жасап жатыр екен ғой, тоже Фухо нелері бар, мынандай Фухо ретінде өткізеді күшті мощнейшие мероприятия. Сол қызық, значит, в Америке, значит, тоже есть офисы, значит, там, Грузия, значит, все это близко же к нам. И Казахстан тоже, я этому радуюсь, что у нас в Казахстане, оказывается, тоже есть развивающийся бизнес. Потом более 12 миллионов довольных клиентов. Именно довольных. Почему? Потому что получают результат. Среди наших партнеров есть тоже люди, которые, как говорится, пришли до того света, которые болели, которых доктор отправил домой, там, умирать, которые не верили ни во что. Потом им просто предложили, допустим, продукцию, предложили препарат, они поверили, пришли и вылечились, и есть же такие. Поэтому довольный клиент, 12 миллионов жителей планеты, которые довольны этим. Ну, а росла, может, есть, которые были побочки, но это зависит от
индивидуальный каждый подход. То есть, когда ты даешь лечение человеку, несешь это в свет, значит, ты за ним ответил. Мысалға, если сравнить обычный докторлар, емдейді ол бізді, и бір доктор айтқан. Енді шыны керек деп бізге стандарт бойынша келеді, мы лечение береміз, дальше не важно, вылечился пациент, не вылечился. Не вылечился басқа направление берем, а біз қалай етеміз. Біз, например, бір адам келеді маған. Мен оны лечение берем, препарат берем. И обязательно кешке қарай мен қалай ұйықтадың, қалай сенің жағдайың, басың ауырмады ма, мені қойды ма. Біз каждый клиентпен, каждый партнермен жаңағы индивидуально жұмыс жасаймыз. Интересуемся, да? Это же плюс бізге. Докторлар олар как у них своя план свой. Ол көмектесіп бастап берем, и вот так по кругу, да, оларда. Это тоже очень важно. Далее. По всему миру есть тысячи филиалов компании ФУХО. Я вообще считаю, что компания уникальна тем, что имеется очень много институтов, в которых производится обработка этих препаратов. То есть все чисто, по всем стандартам качества, имеют сертификаты, награды, имеют статус международной компании. То есть ты можешь провести в любую точку мира, поставить, допустим, сертификат свой и спокойно его проводить, и там же лечение давать людям и обучать людей. Так. Мысалға, біз айтамыз птица феникс, счастье дейміз, мысалға сіз үшін счастье деген не ол? Айтасаңыз что? Сіз айтыңызшы счастье деген, сізге бақыт деген не ол? Енді ақшаға не демеңіз. Самое главное – денсаулық. Не только в бизнесе, значит, ваших близких, ваших родственников. Служебная компания ФУХО здесь у нас шанс берет, да? Подарить здоровье, то есть подарить счастье, красоту, омоложение, в общем, здоровье образ жизни, полный и не сбой, да, да, в общем, казы компания ФУХО сондай. Дальше. Потом, бір жақсы плюсы компания ФУХО өзінің принциптеріне жұмыс жасайды. Біз айтамыз, регуляция, очищение, восстановление, он не ушел. Даже тоже сравнить докторами. Обычно приходит доктор, и он себе именно сол болезни дәрі береді. Бізге мысалы бір препарат не только бір, например, тек қана бас ауырмауға, да, ол мысалы чесночный капсула. Мен недавно думала, что это только как паразит не алады. Оказывается, он для пищеварения, асқазан деген, иммунитет, артық салмаққа, тоже, это же интересный факт. Я это тоже недавно узнала. А мен оны тек қана құрттікі деп ойладым, ой, құрттың нәрсе болды ма чесночный дейміз, да? Оказывается, өте көп свойстволары бар екен, да? Иммунитетті жақсы көтереді, у кого, допустим, запоры, нелер, бәрі жақсы келтіреді. Потом, вот наша продукция, один препарат, допустим, ту же самую сельчуку, очень много свойств имеет. Сол, это очень важно. Не просто бір дәрі, тек қана мысалы, и құлақ емдейді, болмаса мұрын емдейді, бар сондай дәрілер, но әсер етеді печенье, да, например. А біздің препараттарымыз бүкіл организм бірінші тазалап, сосын жаңағы регуляция жасайды, очищение жасайды и в конце восстановление. И оны көп мы рекомендуем пить, например, длительно. Оны көп адамдар мысалы түсінбейді, сол үшін жаңағы түсіндіру керек. Мысалы, чтобы организм человека очистился, оказывается, нужно 90 дней. 90 дней. Бізде адам 5-6 күн алады, көмектеспен кете береді ғой. Сол үшін рекомендовать тоже нужно правильно. Главный офис, біздің офисіміз Қытай қаласында орналасқан, оны көп адамдар может біледі, білмейді. Также айтам распространяется в 94 странах мира. Работает, препараты работают на клеточном уровне. То есть, если вы представите, что у клетка дома, и когда клетке не хватает кислорода, помогает ФУХО, когда клетке не хватает витаминов, помогает ФУХО. То есть со всех сторон наши препараты насыщают клетку жизнью, клетка оживает, и, соответственно, организм оздоравливается. Солна айтқым келді. В общем, миссия компании ФУХО, мен ойлаймын, просто адамдарды привлечь к здоровому образу жизни.
Өздері сол несі ұстайды ғой. Сделать здоровых людей, сохранить молодость и достойно жить, ни в чем себе не отказывать. Сол мақсат, ФХО компания. И это не начали. Очень много информации. Дайындаған кезде ананы оқиын, ой, мына қызыл екен, мынаны қосу керек, мынаны ұмытып қалатын шығармын, надо вот это сказать, успеть, бәрін жазамын. Мысли разбегаются, в общем, қағазға жаздым. Енді структура компании ФХО, мысалға фармацевтический центр обязательно есть. То есть полностью неделю контроль, да, неделю подали. Маркетинговый центр, то есть простыми словами, где деньги будут. Крутятся деньги, все это отрабатывается. Есть научно-исследовательский центр, тоже обязательно нужно почему-то, чтобы полностью исследовать то, что они производят. Также финансовый центр тоже Акшажава, производственный институт, управленческий центр, это все вокруг ФХО. То есть вот ФХО находится, да, фабрика, и все институты к нему приравнены, чтобы вместе работать, чтобы просто одну таблетку создать. Вот эта таблетка должна пройти по всем вот этим центрам, научно должна пройти, по всем стандартам вот этих стандартных лекарств. Бәрін өтіп, сосын барып уже адамдарға шығу керек. Сол үшін мына өте үлкен плюс, что есть институты, которые помогают ФХО развиваться. Тағы не айтқым келді. Мен историяны қызық болу үшін тоже бар әңгіме ретінде айтқым келеді. Жаңағы микрофон. Сможете, если выключить, а вопрос я не сужу. Сол кезде қызық болады. Андай без напряга, бүйтіп отырады, знаешь? Негізі андай лампа іздеп қойып, айналаға ше, көздеріңізді жұмып, андай отырасыз. Сол кезде история күшті, андай жаттайсыз да. Көп айтамын, дайындалып. Молодец. Необычно, да? Адам шаршамай, жалықпай. Еще маған ұнаватқан там жазған өзім холодный ұстап. Какой? Медитация, да? Типа? История. Компания ФХО очень уникальна и нет аналогов на всем свете. Я хочу вам рассказать немного об истории, как развивалась, как появилась эта компания. Представьте маленькую китайскую деревушку. Там родился маленький мальчик. С самого рождения он был очень успешный, способный и умный. У него была мечта. Огромная и казалось бы несбыточная. Он хотел сделать людей в своем государстве здоровыми, красивыми и успешными. Но семья его была очень простая и скромная, и поэтому не было такой возможности. Когда он уже стал юношей, он пришел к одному очень большому влиятельному императору и просто попросил: помогите мне сделать нацию здоровой. Император внимательно услышал юношу. Ему понравилось предложение, и он с удовольствием согласился. Я сделаю тебе прекрасное зелье, прекрасное лекарство, с помощью которого ты вылечишь всех людей на планете. Через месяц император сделал это лекарство, привели это лекарство в свет, сделали презентацию. В дальнейшем они открыли компанию ФХО. Также они произвели аппараты компании ФХО. Они шли очень честным путем. Но были и те, кто недолюбливал их, кто желал им не добра, кто пытался даже украсть рецепт этих препаратов. Но самый главный плюс заключался в том, что они честно работали. Ни в одной из таблеток они никогда ничего не подмешивали,
просто работали на одном рецепте. Просто давали честно лекарства людям. И это усилится того, что в самом центре города находится монумент, перед которым каждый сотрудник и каждый партнер дает клятву. А вы знаете эту клятву? Я вам расскажу. Я торжественно клянусь, что все лекарства и препараты, которые я издаю, никогда я никому не говорю. Я торжественно клянусь, что все препараты, которые я издаю, могут использовать мои дети, моя супруга и мои родители. И я торжественно клянусь, что никогда не изменю своему народу. Если я нарушу эту клятву, то пусть мне не будет покоя ни в этом, ни в следующем дне. Поэтому я советую всем, кто придет в компанию «Фухол», работать честно. И тогда успех вас очень ожидает. Мен сумкамда не бар. Кішігірім бір ойыныңызы, и потом бір-үш сұрақ қоямын. Ол тоже ойыныңыз будет. Бір не істейміз, клуб істейміз. Небольшой номер, да, без строк. Мына жақта. Мына жақта не? Ол нені білдіреді? Біз командамыз, иә. Бір-бірімізге тек қана жақсылық тілейміз, процветание, успех. Сол үшін жаңағы мен үшін компания «Фухол» не, и мен сізге не тілеймін деп немен ойнаймыз. Как паутина. Компания я Берем суға тілейміз. Я, ну любому, кому Іштен тілейміз ба? Я. Іштен тілейміз ба? Жоқ. Айтады. Онда тілейміз. Компания «Фухол» мен үшін ол денсаулық. Мен сізге денсаулық тілеймін. Компания «Фухол» бұл денсаулық. Мен сізге әлемдегі бар денсаулықты тілеймін. Саңыз анамды, саңыз мамды. Компания «Фухол» мен үшін үлкен жетістік, үлкен орта, тек қана жетістік. Компания «Фухол» денсаулық, бақыт, жақсы қартаю тілеймін. Жібермеңіз. Ол бізді біріктіріп жатыр. Компания «Фухол» тазалық, тәртіп, денсаулық, бақыт тілейміз. Компания «Фухолда» бүкіл армандардың орындалады. Сол арманға бірге жетейік. Одан да асайып қойсаңыз. Мен үшін компания әлемдегі бар жақсылықты бір-біріне жеткізетін мықты корпорация. Сол корпорацияның арқасында біз жаңағы денсаулыққа да, байлыққа да бәріне жететін өміріміздің мән берсін. Сол компанияның ішінде жүргеніміз қалай. Компания денсаулық ең бірінші. Адамның барлығы бай болсын, ең бірінші Алла денсаулық болса барлығы. Барлықтарымыз сол жақсылық. Корпорация «Фухол» мен үшін ең бірінші денсаулық, екінші адамгершілік, үшінші нақты шешім, сосын не дейді анау, честный, әділдік. Барлықтарыңызға осыны тілеймін. Маған жібере салыңыз. Ой, рахмет Гүлжан ханым. Бүкіл тілекті жинап. Осындай керемет бір-біріңізбен сыйласып, «Фухол» корпорациясында бастарыңыз бірігіп, денсаулықтарыңыз жақсарып, осындай ұйымдастырған Сандия ханымға керемет рахмет. Деніңіз сау болсын. Рахмет. Мен осымен айтқым келеді, жаңа осы паутина сияқты в дружности, в честности өмір сүрейік, жұмыс жасайық и дамиық, развиваться. Кішкене не бар? Сұрақ қоямын. Қазір тоже сайты қызық болу үшін мен тез
любой адамға жақындайды, короткий сұрақ қоямын, быстро жауап береді. Аха. Ол андай қиын емес сұрақ. Қиын емес сұрақ. Қазір осы сабақтың ішінде болған сұрақ қойылды. Любой адам центральный офис қай қалада орналасқан? Кім біледі? Астана. Ганжу. Ганжу. Ганжу ғой. Основатель компании Фухоу. Ефей. Ну, сіз білу керексіз оны, может даже білмейсіз. Где производят косметику Фухоу? Город, білесіз ба? Мен кеше білдім. Францияда екен. Францияда? Мен білмедім. Франция өз олицетворение, мысалы, красота, косметика бәрі Францияда ғой. Кеше білдім да, кәдімгі Францияда істейді оны. Аха. бәсе күшті ғой прям. Енді год основания сіз білу керексіз, болмаса Қанат мырза жауап берсін. Қандай? Год основания Фухоу. 1999. 2006 кеше не болды ғой? Қанша? 2006 деп білген. Бізге Англия бар. И этапы лечения Фухоу. Этапы лечения, жаңа осыны болды. Регуляция.